Салауат айтқан пенде неге бөленеді? Көптеген нығметтерге бөленеді. Ғалымдарымыз салауаттың, пайғамбарымызға айтылған салауаттың пайдасын зерттеп кеп 180 пайдаға тоқтаған. Біреулер одан асырған. 180 пайда. Осы жерде құптаннан кейін отырдыңыз ба, кеткеніңізше сол 180 пайданың бәрін аласыз. Кейбіреуін біз көрмейміз, кейбіреуін сезбейміз, бірақ 180 пайда беріледі сізге. Оның бірнешесін айтып кетейін. Алдағы келе жатқан ауру, бәле-қала, уайым, қайғы, соның бәрі салауаттың құдіретімен Алла беріп қойған. Бәрін алып тастайды. Өміріңізге береке береді. Отбасыңыздағы мәселе ақырындап шешіле береді. Кеп тұрған анау денеңізге кеп тұрған аурудың бәрі кете береді. Жүректегі уайым, қайғы, стресс, соның бәрін алып тастайды. Қаныңыз бір қалыпқа түсіп айналады. Салауат. Емделмейтін, емі жоқ аурулар салауатпен емделіп кетеді. Сол 180 пайданың біреуін айтайын. Періштелерін сұрайды екен. Мына отырған жамағат, мына қолдарым не істеді бұлар деп. Сонда періштелер айтады екен. Бұлар отырысты салауатпен бастап, аяқтаған кезде салауатпен аяқтады дейді. Басы зікір, аяғы зікір. Алла тағала сонда періштелерін айтады екен. Менің құлдарымның күнәларын бәрін кешіріңдер. Неге? Себебі Алла тағала екі салауатты, басындағы, аяғындағы екі салауатты қабыл еткендей, Алла мейірімді, жомарт қой. Ортадағысын тастап қоймайды дейді, ортадағы. Оны да несе салады дейді? Кешірдім дейді. Демек біз сабақтың басында салауат айтсақ, пайғамбарымыздың хадисін зерттеп сабақтың аяғында салауатпен тұратын болсақ, осы жерде біз күнәміз кешіріліп отыр. Ештеңе істемесек те, тыңдап отырғанымыздың өзінде қалауыңыз орындалып, Алладан сұрағаныңыз беріліп, күнәңіз кешіріліп отыр. Енді осыны сезініп отырсыздар ма, көріп отырсыздар ма? Жоқ. Сол себепті біз салауатта былай айтамыз да, былай. Еске түскенде айтып қоямыз. Бірақ шын мәнінде осы жерде қазір сіздер мен біздердің ортамызда кім отыр? Періштелер отыр, нұрдан жаратылған. Неге оны көрмейміз, неге сезбейміз? Себебі біз алыстап кеткенбіз, Құраннан алыстап кеткенбіз, сүннеттен алыстап кеткенбіз. Көзімізге дақ толып кеткен. Перделердің бәрі жабық. Ол болатын зат, кейбір оны қиял қылып қабыл, бұл ертегі деп қабылдайды, субханалла. Олай емес, құрметті жамағат. Бұл хақ. Имам Сюти деген ғалымды естідіңіздер ме? Шафиғи мазхабындағы 61 жасында қайтыс болған, өмірден өткен. Сол жасқа дейін, 61 жасқа дейін 700 кітап жазып кеткен. Қалай жазған? 700 кітапты 61 жыл деп есептеп көріңіз. Енді мен өз ақылыма сап көрейін. Әр бір жылда бір кітап жаздым дегеннің өзінде 61 кітап жазам да. 700 кітап еңбек шығарма 61 жасында жазып кеткен. 61 жыл. Қалай үлгерді? Күніне 50 мың салауат айтады екен. 50 мың салауат айтады. Қалай? Мына пақыр мен миыңмен, ақылмен есептеп көрсем, сыймайды менің басыма. Себебі мен материалдық әлемдемін. Ана рухани әлем өтпегем әлі. Ол жақта дәмін татпағам да. Ол жақтың кілті салауат. 50 мың салауаттың берекесін есеп қойды. Ол кісіге іліміне, уақытына, бәріне береке берді. Не істеді? 61 жылда 700 кітап жазып кетті. 50 мың салауат. Сіз айтатын шығарсыз, 50 мың салауатты мен бір жыл айтамын ғой деп.